жасанды интеллект дегеніміз не? Көп математиктердің сайты бойынша оны жаңағы қара жәшік деп атайды. Еліміздегі жасанды интеллекттің жай-күйі қалай қазір? Алпауыт мемлекеттердің жағы озбасақ та солардың деңгейінде жүру үшін жасанды интеллектті қазірден бастап қолға алуымыз қажет. Жасанды интеллект ең бастысы адамның өмірін жеңілдету үшін керек дүние. Жасанды интеллект оны дамыған дұрыс, но бірақ енді жұмыс орны азаяды. Біз осы IT жасанды интеллект саласы бойынша дамыған или дамушы мемлекеттермен қатар тұра аламыз ба? Біз басқа алпауыт мемлекеттерге қарағанда кішкене кешігіп жатырмыз бұл технологиядан. Жасанды интеллекттің мүмкіншіліктерін инструмент ретінде қарастыру керек. Оны қай жерге қолданасың, қай жерге соны қолдана білетін адамдарды дайындау керек. Ассалаумағалейкум. Жалпы Қазақстандағы жасанды интеллекттің болашағы бар ма? Биыл енді мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осы жақында Digital Bridge 2023 халықаралық форумына қатысты сөз сөйледі. Жалпы осы форумның бізге Қазақстанға берері қандай жаңалықтар бар? Және жалпы еліміздегі IT саласының жасанды интеллектінің болашағы қандай түйткілді мәселелер бар? Біздің ғалымдарымыз қандай ғылыми жұмыстармен айналысып жатыр? Осы мәселелерді бүгін ой талқы бағдарламасының шығарылымында талқылау үшін арнайы әл-фарабидің Қазақ ұлттық университетінің сарапшыларын, ғалымдарын шақырдық. Ендеше таныс болыңыздар. Жолдас Бөрібаев, ғылыми инновациялық қызмет жөніндегі департаментінің директоры, Мақсатбек Сатымбеков, компьютерлік ғылымдар кафедрасы меңгерушісінің міндетін атқарушы. Ал құрметті меймандар, құрметті сарапшылар, студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы жасанды интеллект деп айтып жатырмыз ғой. Бана мемлекет басшысының қатысуымен Digital Bridge халықаралық форумы өтіп жатыр. Ол алдыңғы жылда да бір өткен болатын. Биыл да өтті. Жалпы осы конференцияның берер жаңалықтары көп шығар, бірақ оны алда талқылай жатармыз. Бірақ енді көрерменге түсінікті болу үшін жалпы жасанды интеллект дегеннің негізгі ұғымына үңілейікші. Қандай мағына береді жалпы жасанды интеллект дегеніміз не? Былайша айтқанда. Жақсы сұрақ. Негізі өйткені көп адам сөзінің мәніне түсіне бермейді. Не үшін керек екенін де түсіне бермейді. Ол қазір әсіресе бізде Қазақстанда мына соңғы елбасшысының қолдап жатқан дүниесі өте жақсы дүние деп ойлаймын. Өйткені ол біздің мысалы адами ресурсты дамытуға жақсы үлес қосады және экономикамызға да жақсы үлесін бір несін серпіліс береді деп есептеймін. Енді жалпы жасанды интеллект деген не? Оны мысалы қазір біздің көп математиктердің не сайты бойынша оны жаңағы қара жәшік деп атайды. Иә, өйткені мысалы ақпарат кіреді қара жәшіктің ішіне, белгілі бір түсіндіруге қиын процестер өтеді, сосын дәл жауап шығарып беруге тырысатын дүние ол негізінде. Былай айтқанда қарапайым мына кейбір математикалық модельдер немесе тез уақытта шығарып бере алмайтын дүниелердің көбісі жасанды интеллектте жасап бере алады. Ол жалпы тарихта қарасақ, мысалы мен өзім де сөйтіп есептеймін, жаңағындай адам жалпы табиғатқа қарап отырып көп затты табиғаттан көшіріп алып жатырмыз. Мысалы жасанды интеллект деген ол мысалы нейрондық желі деп атайды ғой. Оның өзінде де сол адамның миындағы жаңағы нейрондар бар. Соған қарап отырып, соның моделіне қарап отырып құрастырған дүние. Ол жаңағы синапсы бар, басқа жаңағы сигналдармен қалай ауысады, жаңағы 0-1 деген екі мәнді алатынына соның бәрі ақпаратты. Енді жасанды интеллект ол бізге көп серпіліс береді біздің экономика. Неге десеңіз, қазір жағдайда ақпарат көп. Оны қорыту қазір сөзің шынар мүмкіншілікке қолмен қорыту ол жоққа санауға болады ондайды. Өйткені жасай алмайсыз, өйткені ақпарат түсіну, дұрыс қалыптасу, алдын ала қорыту ақпаратты. Оның барлығына қазір көп күшім салады. Адами ресурс жұмсалады. А қазір жасанды интеллект қолдану арқылы оны екі адам, үш адам отырып жасай береді. Алысқа бармай қояйық, Каспи банк. Мысалы бәрімізде карточкамыз бар, бәріміз Каспи банктің мобильді қосымшасын немесе банкоматтарын қолданамыз. Сол жердегі мысалы адамның бейнесін тану. Сол мысалға жолдастың жолдас екенін, Нұрсұлтанның Нұрсұлтан екенін анықтау. Мысалға оны анықтау үшін үлкен процесс. Ол сол мысалы сосын кредитқа өтініш береміз. Скоринг бағдарламасы. Бұрын байқасаңыздар банкке кредитқа
айтқанда жаңа өтініш білдірген кезде бір күн, екі күн уақыт алатын. Неге? Өткен жаңа адамның бүкіл ақпаратын адамдар отып қорытатын. Мына кісі ертең қарыз алғаннан кейін ақшаны қайтарып бере алады, я бере алмайды деген шешім шығаратын. А қазір қарасаңыздар, 1 минуттың ішінде, 2 минуттың ішінде шешім қабылдайды. Ол ненің арқасында? Ол жаңа скорингтегі жасанды интеллекттің алгоритмдерінің қолданғанының белгісі. Жасанды интеллект ол керек не? Ең бастысы адамның өмірін жеңілдету үшін, екіншісі ол біздің экономикаға үлкен серпіліс береді. Ал Мақсатбек мырза, негізі жасанды интеллект ол бізде осы 10 жылдың соңында ғана Қазақстанда енді көңіл бөліп жатыр ғой. А бірақ оның негізгі тарихы мынау 19-шы ғасырдан бастап басталған. Ол жақта жаңа ғалымдар болды. Марвин Мински, жаңа Джон Маккарти деген сияқты. Сол ғалымдар неден шықты жасанды интеллект? Ол жаңа қара жәшік деп айтып отыр ғой. Қара жәшік деп. Машинаны қалай сөйлетеміз, машинаны қалай ойландырамыз және сол біздің кез келген айтылған ойымызға олар қалай жауап қайтарылады. Сол мақсатты біз жүзеге асырыламыз ба деген сияқты бір теориядан басталған негізі жасанды интеллект. Енді ол қазір 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасырда ол жаңа үш этап бар өзі жасанды интеллекттің. Жаңа нароу дейді, одан кейін жаңа дженерал, одан кейін қазір супер. Қазір таңда мен ойымша сол үшінші этапты біз өтіп жатырмыз. Ол жаңа супер artificial intelligence. То есть ол жақта барлық мемлекеттік деңгейде жасанды интеллектке қатысты барлық ресурстарды, автоматтандырылған заводтарды, жаңа өздеріңіз білетін мобильді қосымшалар, компьютерлер, олардың бәрі жасанды интеллекттің қандай да бір негізінде жасалып жатыр. Мен ойымша ол мемлекет сол бағытта жұмыс, елбасымыз айтып жатыр ғой, барған жерден жасанды интеллектті айтып отырады. Оның айтып отқанының негізі осы, ол біз ешқайда қашып кете алмаймыз. Ол бәрібір мемлекет сол бағытта жұмыс жасау керек. Себебі алпауыт мемлекеттердің бағыты сол. Ал біз алпауыт мемлекеттердің жағы озбасақ та солардың деңгейінде жүру үшін біз жасанды интеллектті қазірден бастап қолға алуымыз қажет. Заман талабы сол. Заман талабы сол. Енді мемлекет басшысы қазан айында өткен Digital Bridge 2023 халықаралық форумына қатысты дедік қой, сонда бір сөз бар екен. Жасанды интеллект бұдан былай ғылыми фантастика емес, өмірдің ақиқатына айналды. Жаңа дәуірдің басталғанына куә болып отырмыз. Кезінде электр жарығы мен интернетті ойлап табу тіршілігімізді қалай түбегейлі өзгертсе, жасанды интеллекті технологиясының ықпалы да дәл сондай орасан зор деген болатын. Жалпы енді Жолдас мырза, біздегі жасанды интеллект айтып жатырмыз, заман талабы сол, ал бұл қазір Қазақстанға қажетті, ол адамзатқа қажетті. Ал енді біздің елімізге оралайықшы, бізде еліміздегі жасанды интеллекттің жай-күйі қалай қазір? Ғылыми жағын қарайтын болсақ, біздің алысқа бармай-ақ, өзіміздің университеттің өзінде көптеген ғылыми жобалар бар. Осы жасанды интеллектті қолдану арқылы жасанды интеллекттің өзін зерттеп жатқан. Мысалға біздің өзіміздің факультетіміз бар, ақпарат технологиялар факультетінің. Сол жерде мысалы жасанды интеллект және Big Data деген арнайы кафедрада бар. Ол жерде мысалға мынандай дүние бар. Қазір медициналық ақпаратты қолдану арқылы, қорыту арқылы белгілі бір шешім шығару, немесе анализ жасап беру. Сол жағынан қарастырылып жатыр. Ол жаңағы мына медициналық бізде факультетпен бірге бірігіп жасалып жатқан жобаның бірі. Екінші, мысалға қазір қазақ, мысалы бәріміз қолданамыз, мысалы айфондарымыз бар, Android телефондарымыз бар, Android операциялық жүйесін қолданатын. Енді ол жерде жаңағы Siri деп айтады, Алиса деп жатады. Соның қазақша аналогын жасау. Яғни мысалы қазақша мәтінді түсініп, оны дыбысқа айналдыру. Немесе жалпы жасанды жаңағы жазылған мәтінді түсіну. Сол сияқты жобалар қолданды. Ол не үшін керек? Мысалы сценография жазып, бұрын мысалы сценария жазып, бір адам арнайы отыратын. Айтылған сөздердің бәрін жаңа протоколға жазып отырады. А егер де ана жүйені ойдағыдай дәрежеге жеткізсек, онда ол керек емес болады. Өйткені ол жаңағы аудио тыңдау арқылы, жаңа дыбысты тыңдау арқылы оны мәтінге айналдырып отырады. Яғни кімнің қай сосын мынандай да дүние қосуға болған. Адамның дауысына байланысты адамды идентификация жасау. Бағана мысалы Кассибанкте адамның келбетіне, түріне қарап жасайтын болса, бұл жерде дауысына қарап адамның кім екенін тануға, танайтын жасауға болады. Сөйтіп мысалға қазір үшеуміз осылай пікірталасып отырған сияқты, әр айтылған сөзді
мәтін күйіне көшіріп отыру деген сияқты жұмыстар да жасалып жатыр біздің университетте. Әлі ол ауқымды жұмыс негізінде. Мысалы, кейбір кісілер айтып жатады, бізде ғылым зерттеліп жатыр, бірақ нәтижесі жоқ деп, ол ауқымды дүние. Оған кем дегенде 5-6 жыл деген сияқты уақыт керек. Неге? Өйткені назад ұғыну керек та. Жасанды интеллект ол өзінің үш түрі бар. Жаңағы орысша айтқанда, мысалға, обучение с учителем дейді. Обучение без учителя бөлінеді. Сосын жаңағы обучение с подкреплением деген нелер бар. Енді обучение с учителем деген ол жаңағы белгілі бір мысалды қарап отырып, ол үйренеді. Мысалға өз алдыңыз, көз алдыңызға кішкентай нәрестені елестетіңізші. Мысалы, басында ол дүниеге келеді. Аузына бір сөйлей берене бастайды. Неге? Өткен қасында отырған әке-шешесінің айтқан дыбыстарын ести бастайды. Сосын мысалға жүре бастайды. Сосын үлкен адамдардың қайталай бастайды ғой. Жасанды интеллект ол да сол сияқты. Жан-жағында болып жатқан дүниеге қарап отырып, жаңа берген мысалдарға қарап отырып үйренеді де жаңағы. Кескеген робот техниканы қарайтын болсақ, автономды робот дейді. Мысалы, мобильді дейді, қазір мысалы көшеге шығарып жіберсе, қазір келіп жатқан мысалы, кескеген жаңадан шығып жатқан автокөліктердің бәрінде сол компьютерлік көру айтқанда жаңағы компьютер вижн дейді. Сол алгоритмдерін қолдану арқылы неғылады жаңағы өзінің барытқан бағытын дұрыстайды, тегістейді деген сияқты сондай дүниелер көп та. Сол сияқты жұмыстар жасалып жатыр мысалға. Енді Мақсатбек мырза, енді сарапшы ретінде сізге бір сұрақ қояйыншы. Жалпы жасанды интеллект өзіңіз айттыңыз заман талабына сай, бірақ кемшін тұстары бар ма? Негізі жақсы нәрсенің баш айтқанда жаман жағы да болады ғой. Иә, ол әрқашан екі жағы болады кез келген нәрсенің. Жасанды интеллект оның дамығаны дұрыс, но бірақ енді ол қаншалықты болашақта адамның денсаулығына, адами ресурстарын былайша айтқанда қажеттілік болмайды ғой. Жасанды интеллект дамиды, ол автоматтандырылған жүйелер жұмыс жасайды, ол жақта жұмыс орны азаяды. Былайша айтқанда қарасаңыздар қазір, қарапайым мобильді қосымшалар, иә, компьютерлер, күнделікті қолданатын жағы, кішкентайынан мысалы бірінші кластан бастап оқып жатқан оқушылардың қолданатыны ол телефон, иә. Менің ойымша жасанды интеллекттің дамуы болашақта олардың физикалық деңгейлеріне әсер етуі мүмкін. Себебі олар барлық нәрсені тек қосымша мобильді қосымша арқылы немесе компьютерлік жұмыс орындары азаюы мүмкін. Ол өте үлкен мәселе. 20-шы ғасырдың барысында мысалы бірінші индустриялық жарылыс болды, иә, бум деп айтамыз ғой. Ол жаңа Англиядағы заводтардың мысалы қалай болды. Англия ол отары көп болды. Индиядан мысалға кашемир, Қытайдан жібек тасыды. Оны тоқитын сондықтар керек болды. Өткен адамдар үлгермей жатырды. Мата шығаруға, матаны тоқып шығаруға. Сол кездері жаңа станоктарды қолданса тоқитын, дұрыс па? Ол көп адамды жұмыссыз қалдырды басында. Бірақ адамдар бейімделіп кетті ғой. Ол адамдар қайда кетті? Ол адамдар жаңағы станоктарды жөндеу құрылысына, немесе оны жаңағындай бейімдеу. Мысалға, станокты бір жерде жасап шығару керек, дұрыс па? Иә. Соны жасап шығаруға ол жаңағы переквалификация деп айтамыз ғой орысша. Жаңа өзінің мамандығын, бағытын өзгерту. Яғни қазірде мысалы көп сондай болып жатыр. Мысалға ана біздің қазіргі кезде министрдің де бұрынғы проекттері бар. Жаңағы жаңа мамандықтар деп атайды. Мысалы адамда итермелейді да, ол адам жаңа мамандықтарды игеруге. Мысалға алысқа бармайық, мысалы видео, мысалы келіп бір видео бейнені түсіреді. Онан кейін монтаж жасайды, дұрыс па? Бұрын қолмен отыратын әр кадрды кесіп, онан кейін жаңағы цифрлық программалар шықтыра, сол программада цифр күйінде баптайтын болды, оны монтаж жасайтын болды. Қазір былай қарап отырсаңыз, кейбір ненің жаңағы түсін өзгерту, несін өзгерту үшін жаңағы жасанды интеллекттің алгоритмін қолдану арқылы өзгертуге болады. Бұл әдемілеп бейіндеп беріп жатыр ғой. Мысалға сол сияқты. Сонда оны жұмыс істетіп білетін, былай айтқанда міне ғой, мысалға бәрімізге қарындаш берсінші, бір сурет салсын деп айтсын, бір сурет салсын деп айтсын. Ол суретті үшеуміз үш түрлі саламыз. Өйткені қабілетіміз әртүрлі ғой. Қабілетіміз әртүрлі. Бірақ инструмент бір. Ол ақпарақ және қарындаш. Сол сияқты жаңағы жасанды интеллекттің алгоритмдерін, былай айтқанда жаңағындай мүмкіншіліктерін инструмент ретінде қарастыру керек. Оны қай жерге қолданасың, қай жерге соны қолдана білетін адамдарды дайындау керек. Біз осы IT жасанды интеллект саласы бойынша дамыған или дамушы мемлекеттермен қатар тұра аламыз ба? Дәл қазір мен ойымша
тұра алмаймыз. Себебі неге десеңіздер, біз тек қазір Қазақстан былайша айтқанда енді дамып жатыр ғой, жасанды интеллект дамып жатыр ғой. Мектептерде бастап уже жаңағы жасанды интеллект жүйесін қосып өтіп жатыр оқушылар. Университеттерде ана білім беру бағдарламалары сол бағытқа қарай жасалып жатыр. Но бірақ қалай айтсам екен, біз басқа алып мемлекеттерге қарағанда кішкене кешігіп жатырмыз бұл технологиядан. То есть ол жақта біз қазір нақты біз Америка, Қытай мысалы, Финляндия деп айтып жатыр, Сингапур деген сияқты мемлекеттермен қатар жүру үшін біз олардың деңгейіне жетуіміз қажет. Ал ол жету үшін не істеу керек? Енді ол жету үшін біз фундаменталды мәселелерді білу керек та, студенттер болсын. Ол біз тек қолданушы ретінде оны қолданып отырып, біз жасанды интеллектті біз дамытып жатырмыз деп айта алмаймыз. Себебі біз тек қана қазір қолданушы ретінде отырмыз. То есть кез келген технологияны аламыз, өзгертеміз. Мысалы жаңағы face recognition дейді, speech recognition, жаңағы vision сияқты әртүрлі программалар бар. Бірақ на самом деле ол біз тек қана қолданушы ғана береді ғой. А біз оны ешқандай бір программасын өзгертіп өзімізге жаңағы бейімдей алмаймыз. Мен ойымша жалпы факультет деңгейін айтатын болсам, бұл бағытта дамуға болады. Мен ойымша біз дұрыс бағытта келе жатырмыз. Осыдан бір 5 жыл бұрын енді IT жаңа мехматта болдық қой, кейін барып осы FIT ретінде бөліндік. Ол уақытқа дейін жаңағы программист болатын студенттер сұрайтын, ағай бізге математика не үшін қажет деген сияқты. Мен мысалы болашақта ол математика маған керек па деген сияқты. Ол қазір заман талабына сай, қазір қарасаңыздар жасанды интеллект деген ол тек программалау ғана емес қой. Ол фундаменталды математикалық базаны қажеттілігі бар. Ол мысалы математикалық статистика, алгебра деген сияқты. Мен ойымша біздің факультетте дәл сол бағытта дұрыс оқытты деп ойлаймын. Қазір кезде байқасаңыздар неге мехматта в основном математиканы оқытты. Қазір кезде жасанды интеллект олдың негізгі фундаменталды деңгейі ол математика. Енді Қазақстан қалай айтсам болады, дәл қазір енді сұрағыңызға жауап, біз басқа мемлекеттермен салыстыруға келмейді, но біз қалыпты жатқан жоқпыз. Олардың жасаған дүниесін біз де үйреніп жатырмыз, но бірақ олармен былай салыстыратындай бізде ешқандай бір не жоқ деп ойлаймын. Өйткені нақты айтқанда салыстыруға келмейді Қазақстанда. Жұлдыз мырза, енді жасанды интеллект негізі алып қарағанда ғылым ғой. Ал жасанды интеллект жалпы ғылымда біздің елімізде ғалымдар жеткілікті ма саны? Мысалы мен белгілі бір жас былай айтқанда бизнесмен дейміз ғой, соларды білемін. IT технология саласында жүрген бизнесмендерді. Мысалға жаңағы бағана айтып кеттік, мемлекеттік нөмірлерді анықтау, компьютерлік көру алгоритмінен. Сол сияқты дүниелерді жасап, Қазақстанның ішінде, жалпы Алматы қаласының ішінде сұраныс аз болғандықтан олар деген шетелге шығып жатқан да дүниелер бар. Және олар жақсы проект, былай айтқанда ақша алып келіп жатқан проекттер. Мысалы Катар елінде бір екі жаңағы мол деп айтып жатамыз ғой, жаңағы соларға апарып орнатқан. Ол жаңағы паркингке керек, кіріп шыққан есептейтін, ақшасын есептейтін деген сияқты дүние сатып жатыр. Сосын мысалға бір жақсы компания бар, ол жерде де жас мамандар, жас бизнесмендер. Олар жаңағы адамның келбетін тану, идентификация жасау. Соны өзіміздің мына Қазақстандағы орналасқан екінші кезеңдегі банктерге сатып жатыр. Соны біз қазір қолданып жүрген сол жігіттердің істеген жұмыстары негізінде. Одан бөлек аналитикалық дүние бар. Мысалға мына адамның денсаулығына байланысты проекттер бар. Бірақ оның бәрі бірден енгізіле бермейді. Не себепті? Заңға қайшы болып жатады. Біздің қазіргі жағдайдағы заңнамамыз әлемде болып жатқан құбылыстарға сәйкес болмай жатыр. Мысалға енгізу үшін оның үлкен сұрақтар бар. Моральдық жағынан, басқа да жақтарынан өте көп проблемалар бар. Оларды енгізу үшін, жасалынған дүниенің өзін заңдастырып енгізу үшін көп деген жұмыс атқарылу керек. Енді құрметті ғалым сарапшылар, қорытындылайық. Жалпы жасанды интеллектіні дамытуда, IT саласын дамытуда, ғылымды дамытуда қандай ұсыныс пікірлеріңіз бар? Дамыту үшін біз басқа елдердің жасап жатқан жұмыстарына тікелей дос болу керек, тікелей олармен қарым қатынас үзбеу керек. Алпауыт алда келе жатқан жаңағы Қытай, Америка мысалы ресей мемлекеттерімен тығыз байланыста болу керек. Жалпы олардың жұмыстарын біз қайталасақ та, олардың жаңағы инвестиция Қазақстанға құйып, олардың филиалдарын ашып, мысалы Google компаниясы, Microsoft компаниясы,
соларын филиалдарын қаза, өзіміздің жаңа мемлекетте ашып, солардың деңгейінде жаңа студенттерді дайындап, тағы мысалы студенттердің былайша айтқанда қазір көп жұмыс атқарылып жатыр ғой. Студенттердің алмасу мысалы алпауыт мемлекеттерде, алпауыт компанияларда Қазақстан жаңа студенттерін сол жерге жұмысқа орналастырып, оларды 2-3 жыл сол жақта біліктілігін арттырып, одан кейін Қазақстанға келіп сол нәрсені сол біліп келген білімін осы Қазақстанда қолданып деген сияқты сол бағытта жұмыс жасауға болады негізі. Жолдас мырза, қысқа нұсқа пікіріңізді білдірсеңіз. Жағдайын жасау керек. Жағдайын жасау керек. Мысалға қазір бізде Астана хаб бар. Сосын жекеменшік хабтар ашылып жатыр. Мысалы біздің ұлттық университетімізде де жақында жаңағы Әл-Фараби хаб деген дүние ашылайын деп жатыр. Бұл хабтар нені береді? Бұл хабтардың бір плюсы бұл жерде IT мамандарының шоғырланған жері. Яғни олар бірігіп бір дүниені шығаруға тырысады. Сол сияқты хабтардың саны көбейсе, өйткені көпшілік түкіріп жаңа күлі болады демекші, жиналып бір бағытты жасап отса, ол жақсы дамиды деген сөз. Сосын мысалға үкімет жағынан, мысалы қазір президентімізден жақсы қолдау болады, бірақ соның бәрі заңдық түрде, мысалы жаңадан ашылып жатқан стартап компаниялар соларға қолдау көрсетсе. Е, құрметті сарапшылар, ғалымдар, бағдарламамызға келіп ой талқылағандарыңыз үшін бек рахмет, аман сау болыңыздар.